Уралда 25 субұрқақтың жартысы істен шығып, тоқтап тұр. Аймақта қазір аптап ыстық сынаппағанасы плюс 37 градус шамасында. Ал қала бойынша субұрқақтар тек жаңа шағын аудандар мен тұңғыш президент алаңында істеп тұр. Қалғаны қашан іске қосылады? Тілшіміз анықтап көрді. Жайықтың жағасындағы бұл субұрқақ 2016 жылы іске қосылған еді. Жергілікті кәсіпкерлер бұл жерге бекіре бейнеленген композицияны да сыйға тартқан. Қазір бұл жерде жөндеу жұмыстары жүріп жатыр. Егер төлқұжаттағы мәліметтеріне сүйенсек, жөндеу жұмыстары тек қараша айында ғана аяқталатын сияқты. Қалалық мәдениет және демалыс саябағындағы субұрқақта қазір тоқтап тұр. Жуырда жөндеу жұмыстары басталыпты. Басшыларының айтуынша соңғы 20 жылда бірде-бір рет жөндеу көрмеген. Тұрғындардың сүйікті орындарының бірі кешікпей адам танымастай күйген бек. Трубалары, насосты, моторларды, насостардың барлығы дейді ауысады. Және шоу программасы дейміз. Ол да ауысады. Оған мамандар деген Мәскеу қаласынан келеді. Шоу программа дейміз, яғни свет пен музыка екеуі бірге қосылып, субұрқақтың ырғағына қарай ойнап тұр. Мамыр айында басталды. Маусым айының ортасына қарай фонтанды толықтай іске қосамыз деп жоспарлап отырмыз. Ремонты 18 миллионға жоқ қаражат қазір. Адамдардың аптап ыстықта сая табар жері жалғыз бұл емес. Қала бойынша барлығы 25 субұрқақ бар. Алайда олардың 14-і қазір жөнделіп жатыр. Бұл мақсатқа қала бюджетінен 300 миллионға жуық қаржы бөлініпті. Күн болса күйдіріп барады. Мұндай кезде субұрқақ маңында серуендеп жүргенге не жетсін. Сондықтан бәрі істеп тұрса дейді тұрғындар. Ұлыммен бірге серуендеп жүрмін. Субұрқақтардың әсіресе мереке күндері маңызы арта түседі ғой. Былайғы кезде бәлкім қажетте болмас дегенмен мынадай ыстықта істеп тұрғаны дұрыс деп санаймын. Бүгінгі таңда аталған субұрқақтар бойынша Чаган набережный, Жайық өзенінің жағалауында орналасқан субұрқақ және Чапаев ескерткішінің маңындағы субұрқақтар жөндеуде қазір. Арнайы жабылып, жөндеуде жүріп жатыр. Сонымен қатар Сырымдатова ескерткішіндегі субұрқақтар аяқталды, жұмыстар іске қосылып, жұмыстар жүріп жатыр қазір. Сонымен қатар қаламыздағы субұрқақтарды жөндеу ағымдағы жылы аяқталып жоспарда. Қала микроклиматын қалыпта ұстауда арықтардың да маңызы зор. Қала бойынша жалпы ұзындығы 7 шақырымдай болатын үлкен және кіші айналма арық жүйесі бар. Қазір осы нысандарға су жіберу жұмыстары басталыпты. Талғат Серікқалиұлы, Болат Жарылғасов, Қанат Махмұтов, Орал, Хабар 24.